Өткен түнде Қарағанды қаласының Багрицкая көшесіндегі 10-шы үйде өрт шығып, 3 адам мерт болды. Тілсіз жау 70 шаршы метр аумақты шарпыған. Өртті 30-ға жуық адам 3 сағат ішінде сөндірді. Әзірге оттың неден тұтанғаны белгісіз. Ең сорақысы, өрт сөндірушілер осыдан 3 күн бұрын сол көшеде болып, қауіпсіздік шараларын түсіндірген екен. Дәл сол үйге барып, марқұм болған азаматшаның қолына өрт қауіпсіздігі туралы ақпараттық парақшаны тапсырған едік, дейді құтқарушылар. Өрт 4 комнаталы жер үйде болған. Өрттің салдарынан үй жиһаздары, үйдің заттары, шатыры және шатыр мен ортадағы қабырғалардың жануы болып тіркелді. 62-ші жылғы жаңағы Ганичканың күйеуі келіп өртті көрген, өз күшімен өшіргісі келген, өз күшімен өшіре алмағандықтан біздің өрт сөндіру бөлімін шақырған. Ақтөбелік полицейлер Қызылорда облысында аса ауыр қылмыс жасап қашып жүрген екі күдіктіні ұстады. Көрші облыстың 28 және 30 жастағы тұрғындары Ақтөбедегі қонақ үйлердің бірінде жасырынған екен. Күдіктілерге 2015-2016 жылдары ұйымдасқан қылмыстық топ құрып, Қызылорда облысы аумағында бопсалаумен айналысты деген айып тағылып отыр. Ұсталғандар Қызылорда облыстық полиция департаментіне тапсырылды. Шымкенттік ата-аналар балабақшалардағы бейне бақылау камерасының түсірілімдерін тексеріп отырмақ. Өйткені мектепке дейінгі тәрбие беретін мекемелерде заң бұзушылықтар жиілеп кеткен. Мына бейне роликті ата-аналардың бірі әлеуметтік желіге салған. Онда баланы киіндіріп жатқан тәрбиешінің өрескел қылығы айқын көрінеді. Бір бүлдіршінді жұлқылап шалбарын кигізсе, енді бір баланың киімін басына кигізе салған. Осы оқиғаға байланысты қалалық білім беру басқармасы тәрбиешінің жұмыстан шығарылғаны туралы хабарлады. Петропавлда лицензиясы жоқ алкогольмен темекі өнімдерін сатумен айналысқан әйел адам ұсталды. Ол контрафактілік тауарларды үй алдындағы гаражында сақтап келген. Күдік тудырған азаматшаның әрекетін тұрғындар көршілер бақылауы номеріне хабарлаған. Осылайша аулада саудасын қыздырған келіншек кезекті партияны қабылдап жатқан жерінде қолға түсті. Тінту кезінде қойманың ішінен 1000 литр сыра, 368 литр спирт пен 200 қорап шылым тәркіленді. Тиісті құжаттары болмаған өнімдердің құны 800 мың теңге тұрады. Қазіргі таңда әйелге қатысты қылмыстық іс қозғалып, сотқа жіберілді. Алматыда полиция қызметі ұрланған люктермен темір торларды қабылдағандарды қылмыстық жауапкершілікке тартты. Тәртіп сақшылары қабылдау бекетінен 20 ұрланған люк тәркілеген. Қазір қалада құқық қорғау жедел алдын алу шарасы өтіп жатыр. Шара кезінде металл қабылдайтын орындар тексеріледі.